Қашылу. Үндістанның солтүстік шығысындағы Джайпур қаласының госпитальдері дәрігерсіз қалды. Себебі 5 күннен бері 9 мыңдай ақ халатты қызметкер жалақыларын көбейтуді талап етіп ереуілде жүр. Жергілікті тілшілер болса, бұл акцияны дәрігерлік дағдарыс деп атап кеткен. Бүгін түскен мәліметке қарағанда демонстрацияның салдарынан 5 күнде 40 адам дер кезінде ем көрсетілмегендіктен көз жұмған. Сонымен қатар қабылдайтын маман болмағандықтан талай науқас ауруханалардың сыртында жатыр.